down like I was nothing but loyal to you at first sight. You changed up on me as soon as things were getting hard. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Бока. Бүгін мен сіздерге қалай әріптерді әдемілеп жазуды үйрететін боламын. Ол үшін бізге Play Market керек. Оған ағылшынша font деп жазамыз. Дәл осындай жазғаннан кейін, міне, «Установить» дегенді басамыз да, сосын «Открыть» шығады, сосын соны басамыз. Сосын, мысалы, істелгеннен кейін, сосын кірмей тұра тұрамыз да, Ютубқа кіреміз да, мысалы, қалай шығаруды үйретемін. Бүйтіп поиск басып, бүйтіп font дегенді басып жібереміз. Мінекей, осылай таңдайсыздар, таңдай бересіздер. Көбі бар. Өте керемет приложение, сіздерге де қолдануға кеңес беремін. Достар, менің арнама тіркеліп, колокольчикті басып жіберсеңіздер, вообще топ боласыздар. 24 подписчик, вообще әдемі кетеді. Сіздермен бірге болған мен, Бока. Арнаға тіркеліп, күшті болып лайк басып кетеміз. Давайте, қош, сау болыңыздар.